Саламатсыздар ма, құрметті білімгерлер? Адамды адам ететін ақыл, ғылым, ар және мінез. Осы 4 құндылық бойымызда тоғысқан кезде ғана біз нағыз тұлға болып қалыптасамыз. Құрметті білімгерлер, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын сіздерге мына ертегіні көрсеткім келіп отыр. Бір ауылда кітап сүйгіш кішкентай Айтөре өмір сүріпті. Бір күні ол үлкен, қалың кітапты ашып оқи бастайды. Кітаптың аты «Қазақ елінің ұлы тұлғалары». Айтөре кітаптың алғашқы бетін ашқан кезде бөлмеге жұмбақ жарық толады. Терезенің ар жағында аспаннан үлкен жұлдыз зуылдап келеді. Мен Ахмет Байтұрсын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаевтың халық педагогикасының зерттеуі. Сабағымыздың мақсаты Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаевтың халық шығармаларының тәлім тәрбиелік ойларына жатып, өзіндік ой қалыптастыру. Бүгінгі сабағымыз Блум таксономиясы бойынша бағаланады. Әр қайсымызда қазір бізде бағалау парақтары бар. Сол бағалау парақтарына балдарыңызды жазып отыруыңыз керек. Сабағымызды бастамас бұрын мен сіздерді топқа бөлгім келіп отыр. Бірінші топ Абай Құнанбаев тобы, екінші топ Ыбырай Алтынсарин, үшінші топ Шоқан Уәлиханов. Абай Құнанбаев тобы, Ыбырай Алтынсарин тобы және Шоқан Уәлиханов тобы. Құрметті білімгерлер, Блум таксономиясы бойынша қазір бізде білу деңгейі. Енді білу деңгейінде сіздерге мен қазір сағат ұсынамын. Сағаттың QR коды арқылы сіздер бүгінгі сабақтың қандай деңгейде өтетінін білесіздер. Келіңіз, сізді QR код басыңыз оқыңыз. Білім алушылар, сіздер QR код арқылы Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаев, Шоқан Уәлиханов туралы біраз мәліметтер жинадыңыздар. Енді келіп сұраққа жауап берсеңіздер, кім айтады? Келе қойыңыз, Аружан. Абай Құнанбаев қай жылы дүниеге келді? Абай Құнанбайұлы 1845 жылы дүниеге келген. Ол кісі қазақтың ағартушысы, ақын, ұлы тұлға десек те болады. Оның қара сөздері оқушыларға білімді, еңбекқор болуға шақырады. Абай Құнанбайұлыны біз бастауыш білім беру мұғалімі ретінде оқушыларға оның өсиетін дәріптеу өте маңызды деп санаймын. Жарайсыз, Аружан. Абай Құнанбаевтың еңбектерін, мұраларын бізге білуіміз міндетті. Әсіресе бастауыш сыныпта балаларға өсиетін, мұрасын қалдыру біздің еңбегіміздің жемісі. Рахмет, Аружан, отыра берсеңіз болады. Келесіге кім шығады? Тамаша, Айсәуле, келіңіз. Ыбырай Алтынсарин кім болған? Ыбырай Алтынсарин бізде 1841 жылы дүниеге келген. Ол қазақтың ең алғашқы ағартушысы, педагог, жазушы және де Қазақстандағы ең тұңғыш мектепті ашқан мұғалім. Ыбырай Алтынсарин бізде қазақтың тұңғыш ең алғаш балалар хрестоматиясын жазған және де балаларды білімге шақырған. Жарайсыз, Айсәуле. Ыбырай Алтынсарин біздің қазақтың білімін, ғылымын, осы еңбегін біздің осы жерге алып келген үлкен бір ұлы тұлға. Бастауыш сыныпта Ыбырай Алтынсариннің көп мазмұнды әңгімесін оқимыз. Тамаша, отыра қойыңыз. Ал білім алушылар түсіну деңгейін қорыту мақсатында сіздерге ойын ұсынғым келіп отыр. Ойынымыз көкпар түрінде болады. Сұраққа жауап берген сайын көкпардағы адам не істейді? Алдыға қарай жүреді, Ал кім шығады?
халық педагогикасының негізгі құралдарының бірі мақал мәселелер мен салт дәстүрлер. Тамаша, жарайсыз, өте білімді екенсіз. Отыра қойыңыз. Келесі кім шығады? Гүлім, келе қойыңыз. Этнопедагогика ғылымы нені зерттейді? Этнопедагогика ғылымы ұлттық тәрбие мен халықтық педагогикалық тәжірибені зерттейді. Келесі деңгейге де өттік. Келесі деңгей мнемотехника әдісі деп аталады. Ол бейнені есте сақтау. Сіздерге әр түрлі суреттер беріледі. Әр қайсыларыңыз сурет бойынша өздеріңізге берілген тұлғаны сипаттау керексіздер. Бізге Абай Құнанбаев беріліп тұр. Бұл жерде Абай Құнанбайұлы бізде ағартушы, жазушы, ұлы тұлғаларымыздың бірі десек те болады. Абай Құнанбайұлы көптеген кітаптар жазған, қара сөз жазған, ұлы тұлға десек болады. Және ол балаларға өте үлкен өсиет қалдырған. Бізге берілген зиялы ол Шоқан Уәлиханов. Яғни біз Шоқан Уәлихановтың өзінің еңбегіне қарай көптеген нелерін жинадық. Сурет бойынша Шоқан Уәлиханов немен айналысқаны мәлім. Яғни ең біріншіден ол бізде үлкен ғалым, газет жазған, және де ең бірінші тұңғыш саяхатшы, жазушы, этнограф деген секілді көптеген еңбектері бар. Біз бұл бейне суретті жасау арқылы Ыбырай Алтынсариннің тұңғыш қазақтарға арналған мектеп ашқанын байқаймыз, және де қазақ балаларын білімге шақырғанын, кел балалар оқылық өлеңінің авторы екенін осы сурет арқылы байқасаңыздар болады. Және де ол тұңғыш қазақ хрестоматиясын жазып шығарған қазақтың ең алғашқы ақыны. Мнемотехника әдісін қорыту барысында қазір біз ойын ойнаймыз. Ойынымыз құндылықтарды таңда деп аталады. Сұрақтарға жауап беру арқылы құндылықтардың негізгі ойын мақсатын білеміз. Ойынды бастаймыз. Ал мына сұрақтарға кім жауап береді? Кім жауап береді мына сұрақтарға? Тамаша, келіңіз. Мұқар жыраудың тәлімдік ойы неге бағытталған? Бұл бізде бірлік пен ел басқару тәрбиесінде. Жарайсыз, керемет, отыра қойыңыз. Ал енді құрметті білімгерлер, қолдану деңгейіне де жеттік. Қолдану деңгейінде әр топқа ертегі беріледі. Сол ертегі бойынша сіздер көрініс көрсету керексіздер. Екі дос кісі жолдастасып келе жатып бір аюға ұшырапты. Бұл екі кісінің біреуі әлсіз, ауру екен. Екіншісі мықты, жас жігіт. Аюды көрген соң бұл жігіт ауру жолдасын тастап, өзі бір ағаштың басына шығып кетті дейді. Ауру байқұс ағашқа шығуға дәрмені жоқ, жерге құлады да созылып, өлген кісі болды да жатты. Естуі бар еді, аю өлген кісіге тимейді деп. Аю бұл жатқан кісінің қасына келіп, иіскелеп тұрды да, дыбысы білінбеген соң тастап жөніне кетті. Мұнан соң манағы жолдасы ағаштан түсіп, аурудан сұрапты. Достым, аю құлағыңа не сыбырлап кетті? Ауру айтты дейді. Аю құлағыма ақыл сыбырлады. Екінші рет тар жерде жолдасын тастап қашатын достармен жолдас болма деді дейді. Жарайсыздар білімгерлер. Енді біз талдау деңгейіне де жетіп қалдық. Талдау деңгейінде графикалық организайзер жасаймыз. Ол үшін сіздерге мен әр топқа таратамын қағаздар. Ыбырай тобы, Абай тобы және де Шоқан тобы. Ал енді бірінші топтан Абай тобынан қандай шықты?
дұрыс айтасыздар, қыл қалам шықты, иә? Келесі топтан кім шықты? Келесі топтан Шоқан Уәлихановтың шам шырағы шықты, иә? Қараңыздаршы, Шоқан Уәлихановты біз қараңғыдағы шам шыраққа теңесек, Ыбырай Алтынсаринді жарық жұлдыз кітапқа теңесек, ал Абай Құнанбаевты қыл қаламға теңейміз. Себебі осы үш тұлғаны қосқанда ғана біз керемет тамаша бір тұлға қалыптастыра алады екенбіз. Ал енді келесі жинақтау бөліміне келдік. Жинақтау бөлімінде көріп тұрғандай үш бөлікке бөлінген кесте көрініп тұр. Біріншісінде көрнекті ағартушысы, тәрбиелік құндылықтар және өзімнің пікірім. Әр топқа осындай кесте берілді. Кестені толтырып, өз пікірлеріңізді айтсаңдар екен. Үш шақты күнделік көрнекті ағартушы Шоқан Уәлиханов, қазақтың ғалымы, ағартушысы, тәрбиелік құндылықтары, білімге ұмтылу, еңбекті сүю, отанды сүюді дәріптеген болатын. Өзімнің пікірім, біз бастауыш мұғалімі ретінде Шоқан Уәлихановтай ұлы тұлғаларды балаларға үлгі етіп таныстыруымыз міндет деп ойлаймын. Үш шақты күнделік көрнекті ағартушы Абай Құнанбайұлы, қазақтың ұлы ақыны, ойшылы, тәрбиелік құндылықтар, ғылым білімге ұмтылу, еңбекқорлық, адамгершілік. Өзімнің пікірім, менің ойымша, Абай қазақ халқының рухани ұстазы. Оның қара сөздері мен өлеңдері адамды ойлануға, өзін тәрбиелеуге үйретеді. Жарайсыздар, тамаша жауап бердіңіздер. Енді келесі тапсырмам, мен әр топқа хат дайындадым. Ол хатты біз жауап бере отырып, жәшікке салайық. Жарай ма? Мен балаларға ұлттық тәрбие беремін, өйткені өз халқын, тілін, мәдениетін, ұлттық салт дәстүрін білген бала саналы әрі тәрбиелі тұлға болып қалыптасады. Адамгершілік тәрбиенің негізгі себебі. Өйткені ол ізгіліктің бастауы және де адамның толыққанды тұлға ретіп қалыптасуы. Қазақ салт дәстүрін жазсам, бұл ұлттың рухы, ұлттың даналығы және ата-бабаларымыздың бізге қалдырған мұрасы деп білемін. Тамаша, бүгінгі сабағымыз ата-бабамыздың рухани мұрасын тірілтетін этнопедагогика жолы. Абай Құнанбаев адам болудың өлшемін айтса, Шоқан Уәлиханов халық даналығын айтты. Ал Ыбырай Алтынсарин білімді, елді жоғары көтеретін ұлы тұлға ретінде қалыптасты. Осы үш тұлғаның аманаты ұлттық құндылықты, ұрпақ санасына сіңіру, ендеше дәстүрден тамыр алып, біліммен биіктейік. Еліміздің салт дәстүрін ұмытпайық, тұлғаларды еш уақытта ұмытпай, оны ұрпаққа жалғастырып өсиет етейік. Ал енді бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса, келіп кері байланыс берсеңіздер. Келіңіздер. Құрметті білімгерлер, бүгінгі сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сіздерге көптеген мәліметтер белгілі болды деп ойлаймын. Болашақ мұғалім ретінде әртүрлі әдістерді сабақта қолдану сіздерге көп мүмкіндік беріледі. Бағалау парақтарына өздеріңіздің бағаларыңызды қойып, маған беріңіздер. Және де үйге тапсырма, әр топ өз жобасын қорғап келсе. Сау болыңыздар.